Бәріңе сәлем, достар! Бүгін біз ютуберлерге достық лақтыратын боламыз. Сосын баға беріп кетеміз сеттеріне. Ал біз бастайық. Так. Сосын менде айтпақшы бір ютубер бар. Міне, ол Дуди. Мына скиніне баға беріп кетейік. Үйлеспейді екен. Мынаған, так, 5/10 деген баға беремін. Неге десеңіздер, тәпішкісі ұнамай тұр. Сосын шалбары, шашы болды. Қай кезден бастап ойнаған? Мен мынадан бастап па, мынадан бұрын ба ойнаған бір аккаунтымды. Қазір мына аккаунт бірақ та жоқ. Міне, мынандай бір ютубер бар екен. Не болып кетті соттың? Не дейді, атын білмеймін. Білмеймін дегенде, мынандай ютубер екен. Ебать, киімі әдемі екен, соска. Мынаған, так, қандай балл береміз? Бір тема. 10/10 дейік. Мынаған қалай шығатын еді? Көп ойнамайды екен Free Fire'ды, бірақ та лайк басып кетейік. Так, екінші, тұра тұр, запрос тастап жіберейік. Мынандай да біреу бар екен, ютубер ау деймін мынада. Бірақ та галочкасы жоқ екен. Ебать, мынандай бар ма еді не Free Fire'да? Пичу, пичу дей ма? Күшті, күшті, тема. Так, мынандай бар екен. Лайк басып қояйық. Так, мынаның киіміне 8/10 дейік, әдемі екен. Асты бірақ та ұнамай тұр. Үсті де ұнамай тұр. Асты ұнап тұр, үсті ұнамай тұр қатты. Запрос лақтырып қояйық. 30 күн болыпты мынаның да ойнамағанына. Ебать, мынандай адам кіріп отыр екен. Так. Дұрыс жазылмай әдейін әйтеуір. Точно не ма? Ютубер ма? Иә, ютубер сияқты негізінде. Ебать, әдемі екен. Басына дұрыстау киім кимей ма? Жаман шаш қойып қоймай. Маған 9/10 балл қоямыз. Неге екен? Басы ұнамай тұр маған, шашы. Мастерге аз қалыпты. Мынау точно енді ютубер, сенуге болады. Мынанда галочкасы тұр. 41 минут бұрын кіріп кетіп, кіріп шығып кетті. Ебать. Ебать, не деген әдемі. Мынаған біз 11/10 деген балл қоямыз. Түгелі тема ғой, ебать. Мынаны мына да әдемі екен. Мыналар олдский зат па еді? Походу олдский. Алмаз екен. Ебать, түгелі бар ма? Мынандай пума ма еді? Бар ма еді не? Мына көкті білем, қызылды білем мен. Мына сарыны білем. Мына екеуін білмейді екенмін. Тема, тема. Әдемі, әдемі. Мә, мынандай да бір ютубер. Штаны ангелдің несі бар екен. Аты қалай? Фоны. Ебать, әдемі екен. 6 рет мастерге жетті. Мынандай заты бар екен. Ебать, түгелін алып тастапты ғой. Донатор ғой, донаттер мастер екен. Тема, тема. 9 балл қоямыз. Азан ба еді, сондай ғой, походу. Шашы келіспей қалыпты, бірақ та бәрін алыпты мынада. Так, мынаны қарап жіберейік. Мынаның бәрі бар екен. Эволюция ма еді, сондай, короче, мылтықтар. Тема, тема. Мынандай да бір ютубер бар екен. Так, мынаған кірейік. Кірсем, вообще Free Fire ойнаймын. Анау негізінде тастап кеткен ғой, походу, Free Fire'ды. Мен ана Free Fire, походу, мынадан бастадым или мынадан ба еді, ұмытып қалдым. Бір Ютуб бір бәле деген аккаунтым бар еді, е, тастап кетті Free Fire'ды. Лайк басып қояйық. Айтып, бір зат ұмытып кеттім, несіне. Так, маған 6/10. Асты үсті ұнады. Мына шалбары, аяқ киім ұнады, үсті ұнаған жоқ. Так, мынада не бар екен? Дым жоқ екен мына жерінде. Болды, иә, достар. Кім менімен мастерлік еткісі келеді, сол маған запрос лақтырсын, мен көрсетемін өзімдікін. Менің екінші аккаунтым. Видео түсіргенде басқа аккаунтпен, былай ойнағанда басқа аккаунтпен ойнаймын. Міне, осы менің айдиім. Осындай ақ ойнадым. Сіздермен болған мен, Ойындар әлемі. Қош, сау болыңыздар.